Ал Астанада алдағы демалыс күндері жалпы халықтық сенбілік өтеді. 90 мыңға жуық адам елорданы қоқыстан тазартып, көше бойына ағаш отырғызуды жоспарлап отыр. Астанада 4-ші 40-ке Қазанға дейін экологиялық айлық жарияланған болатын. Осы уақыт ішінде елорданы тазартып, абаттандыру жұмыстары жүргізілмек. Алдағы демалыста саясаткерлер мен шенділердің өздері бастап 90 мыңға жуық халық сенбілікке шықпақшы. Шенеуніктер қала тұрғындарын ең болмаса өздері тұрған ауланы тазалауға шақырып отыр. Тәрбие ғой, енді балаларымызға да көрсетуіміз керек. Қасымыздағы жүрген туыс-туыстарға, көршілерге, жолдастарға айтуымыз керек, осындай ниетпен шыққал жатырмыз, ақ ниетпен шығу керек. Оны болмайтында, ана, әкімшілік айтты, сол үшін шығып отырмыз, осы сенбілікке деген сақты болмау керек те. Бұл күні қала көшелері, жүргіншілер жолы, арық жүйелері толықтай қоқыстан тазартылмақ. Және кәсіпкерлердің қолдауымен Астанаға 19 мыңға жуық ағаш отырғызуда жоспарланыпты. Ғимараттары көп, елорданың көркін жасыл желектер аша түсетіні сөзсіз. Ағаш отырғызатын мекемелер бүкіл технологияны сақтаймыз, қурап қалмас үшін күтуді де мойнымызға аламыз деп отыр. Міне, қазір біз 11 мың ағаш саламыз деп отырмыз, сол бір күнде Астананың қаласының көшелеріне түсе қалады. Қала көшелерін тазартып, халықтың экологиялық мәдениетін көтеретін сенбілікке қатысамын деушілерге шенділер жағдайда жасап отыр. Елорданың орталық саябақтарында қоқыс жинауға ниет білдіргендерге күрек, тырнауыш және қап пен қолғап тегін беріледі. Гүлбану Ғаниятқызы, Нұркен Тоқмұрзин, Информбюро, Астана.